Футболдан жасөспірімдер арасындағы президент кубок аяқталды. Үшінші орын үшін өрбіген матчта 17 жасқа дейінгі Қазақстан ұлттық құрамасы Тәжікстаннан пенальти сериясында 3-4 есеппен ұтылды. Ойының негізгі уақыты 1-1 есеппен аяқталған. Карамутло Саидов пенальтиден есеп ашса, Әлібек Қасым тараз басын теңестірді. Бұл турнирде қазақстандық футболшылар 4-ші орынға ие болды. Ал финалда Испания футболшылары Грузиядан басым түсіп, кубокты көкке көтерді. Жарыс соңынан жеңімпаздар мен жүлдегерлерге арнайы сыйлықтар табысталды. Футболдан еуропалық клубтардың рейтингісі жаңарды. Қазақстанның чемпионы алматылық қайратты бұл тізімде тек испандық Барселона озып тұр. Какао баптайтын команда 48 ұпай жинап, екінші сатыда жайғасты. Ал үздік үштікті әзербайжандық Арас клубы түйіндеді. 6 мен 12 жас аралығындағы ұлдар мен қыздар арасында шахматтан Азия чемпионатында Қазақстан құрамасы өз тарихында ең үздік нәтиже көрсетті. Маусымның 20 мен 29 аралығында Ташкентте өткен чемпионатта қазақстандықтар барлық жас санатында медальдарға ие болған. Атап айтқанда, Сәтбек Ахмадинов, Аңсат Алдияр, Аида Айдар қызы, Әсел Серікбай, Амина Қайырбекова сияқты жас дарындар ерекше зейінімен көзге түсті. Қазақстандық жас шахматшылар биылғы жылдың қыркүйек айында Сербияда өтетін әлем чемпионатына қатысатынын естеріңізге саламыз. Олжас Нұрасхан, Дана Қасенова, спорт жаңалықтары.